Ақтауда 2003 жылы туған азамат суға батып кетті. Жазатайым оқиға 7-ші А шағын аудандағы жабдықталмаған жерде орын алған. Айта кетейік, шомылу маусымында 12 адам көз жұмды. Оның төртеуі кәмелет жасына толмаған балалар. Қайғылы оқиғалардың басым бөлігі шомылуға тыйым салынған жерде орын алған. Сондай-ақ төтеншеліктер жаз айларында 59 адамды ажалдан арашалап қалған. Қазір шомылу маусымы аяқталса да мамандар теңіз жағасында профилактикалық шараларды жалғастыруда. 12 адамның батқан басым бөлігі ол біріншіден енді, я рұқсатсыз айтқанда рұқсат етілмеген аймақтарда орын алды. Екіншіден арасында енді ішімдік ішкен күйіндегі де оқиғалар бар. Және де енді балаларға қатысты айтатын болсақ, бұл ата-аналардың қараусыз қалдыру салдарынан орын алып отыр. Өкінішке орай. Бұндай профилактикалық жұмыстар 42 айына дейін жалғастырады. Яғни біздің департаменттің күш құралдары, тиісті бекеттері, теңіз, енді адам көп қатынайтын жерлердің теңіздерінде кезекшілік атқарады. Одан бөлек енді патрульдеу жұмыстары да жүргізіледі.